Ахмет Байтұрсынұлы, Шымшық пен Көгершін. Бір шымшық торға түсті, соры қайнап, барады ма, кім біледі ажал айдап. Бәлені қазаменен қайда деме, ғарып боп, отыр сорлы көзі жайнап. Жанына жас Көгершін ұшып келді, не қарабасты, торға түсіп деді. Тал түстеп, торды көрмей соқыр медің, есалаң, ақылың жоқ кішік деді. Түсер ме, есі дұрыс күндіз торға, ақылыңның жоқтығынан қалдың сорға. Мысалы мен алдап еш уақытта, тор түбін түсір алмайды одан зорға. Кім күлмес, бостығыңа сен жаманның, алдырған айласына бір наданның. Мен саған қол берейін түспейді ме, амалы саған ғана мол адамның. Емде десе де ақыл серік қонған баққа, ем болмас бастабағың таяр шақта. Пысықсып отырғанда Көгершінім, қалыпты өзі түсіп қыл тұзаққа. Ақылың қайда кетті данышпаның, серт етіп түспеске қол алысқаның. Біреуге күлсең келер өз басыңа, табалап мұнан бұлай күлме жаным. Біреуді білмес адам табалайды, бақ көзсе ақылына қарамайды. Үстіңнен бір үстіңнен жазым тапсаң, болды деп білмегенмен шамалайды. Жазымыштан озымыш деген сөзді бекер деп пікір ету жарамайды. Алланың адам басы добы деген қусаң да қалай қарай домалайды.